Алматы мен 9 облыс орталығы бандиттердің қолына өтті. Біз контртеррористік режим жарияладық. Қазақстан ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына жәрдем көрсету жөнінде өтініш жасады. Елордаға 3 әскери көлік ұшағының келгенін білген содырлар президенттік резиденцияны басып алу жоспарларынан бас тартты. Бұл бізге қосымша күшті Алматыға жіберуге және қаланы содырлардан қайтарып алуға мүмкіндік берді. Қасым-Жомарт Тоқаев, Қазақстан Республикасының президенті, ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының ұжымдық қауіпсіздік кеңесінің кезектен тыс сессиясында сөйлеген сөзінен 10 қаңтар 2022 жыл.